Жобасы Махаббат Саябағына. Қош келдіңіздер. Бастайық, аңдатпа. Біраз қатарымыз сиреп қалыпты. Я, мына жақтан азағы адам отыр, арғы тарапта азағы отыр. Себеп? Анау, бұрышта? Кешкендер алаңында. Бесіншісі де бар. Анна, я, сен олды жайында ұмытпайсың ғой. Өйткені бесіншісі Еркебұлан. Еркебұлан бүгін мүлдем эфирге кірмейді. Себебі эфирге бірер минут қалған кезде ғана келді. Бұл енді сыйластықтың кәдімгідей жоқтығы деп есептейміз. Мына кісілер бүгін кешігіп келіп отыр. Сіздер білесіздер ме, 5-ші маусымда қателеспесем, Еркебұлан систематикалық түрде кешігулер себебінен эфирден шығып кеткен болатын. Жоба қатысушылығынан шығып кеткен болатын. Сондықтан сіздер де біраз қорқыңыздар. Бағдаулет пен Димаш енді алғашқы рет отыр ол бұрышта. Айсажан мен Медина үшін бұл кәдімгідей 3-ші ма, 4-ші рет па? 2-ші? Бірақ енді бұл шарт қойылғаннан бастап, оған дейін қанша рет кешіктіңдер, өздеріңіз білесіздер, иә? Бұл кешігу деген өмірлеріңізде үлкен кәдімгідей кедергілерге алып келетін дүние. Дисциплина деген әрдайым болу керек кез келген жерде. Ұят негіз ана бұрышта отырған. Осы орайда бар ғой, мен ана жақта Медина шайын көріп тұрым. Әкеле қойшы, Саматжан. Мен бұны сыйлыққа тарту еткім келіп отыр. Көп рахмет. Қошемет деп қойсаңыздар болады. Осындай дәмді, көңілдің күйі, Медина шайын білесіздер ме кімге бергім келіп тұр? Кенжеге бергім келіп тұр. Келе ғой. Мәз, саған табыстағым келіп тұр. Неге деп ойлайсың? Микрофоны жоқ. Беріңіздер. Кешікпеген үшін ең басты жауап кешілік қой. Иә. Осылай кешікпегендерінде сендер де алушы едіңдер. Дұрыс айтасың, кешікпегенің себебінен және неге нақты кенже еткені, әдетте кешігу көбіне ескі қатысушылар тарапынан болады. Енді біз өзіміз ғой деп есептейді, еркелейді кәдімгідей, дисциплинаны сырып қояды, бірақ кенжеде өмірі ондай болмапты. Қанша жерден, мына жерде жаңағы достық қарым-қатынаста болса да әріптестерімізбен, осы жерде біраз маусым отырса да, енді бір аяқ жақын адам ғой бізге, бірақ дегенмен ешқашан бір еркелеп, мінезін көрсетіп, келмей қалып, кешігіп қалу деген ешқашан болмаған. Бұл үлкен сыйластықтың белгісі деп есептейм. Еркелеп кетсем. Рахмет саған, осылай жалғастыра бер, жарай ма? Ертең бірақ мақтады екен деп, кәдімгідей тойдағы бір қыз болып қалып жүрме, жарай ма? Тойға бара алмай жүрім. Ал, жақсылап тұрып, анашыңмен осы шаймен шай іш, Медина шаймен орныңа жайғаса ғой. Бүгін Айсажан мен Медина жалпы ортада болу керек. Өйткені кешегі әңгімелері аяқталмай қалған еді, жұптық өмір жалғасып жатыр ма жалпы. Мединаның ашуы басылды ма, шығыланың айтатын не ақпараты бар, ауыл жайғана бір ойдан құрастырылған ақпарат емес сияқты. Ол ақпаратқа Медина қандай реакция білдіреді?
болды осымен онда біздің ара қатынасымыз тоқтайды деп екіге кетеме жоқ әлде мен жігітті жақсы көрем деп ары қарай жалғастырама бірінші ретте алдансам алданам онда тұрған несі бар дегене дәл сол позицияны ұстанып ары қарай жалғастырама кім білет оның үстіне бұл әңгімелер қозғалып жатқан кезде Жанель де еріксіз еске түседі себебі Жанель менде бір хат алмасу болған екен Айсажан кездесуге шақырған Жанель бас тартқан екен кешегі Айсажанның әңгімесі бойынша және ол бір қысқа ғана диалог болмаған сынды Айсажанның әңгімесіне қарасақ біраз уақытқа созылған дүние сияқты кім білет оның барлығын анықтау керек эфир барысында анықтайтын боламыз және Жанель жобаға оралу керек пе кеше комментарийлерді тағы да бір оқып шықтым кейбіреулер жазып жатыр екен редакцияның өзінің жазған хаты деп бірақ байқасаңыздар астына сіздердің комментарийлеріңіздің астына тағы 10-20 шақты неше түрлі фейк емес шынайы аккаунттардан көрермендеріміз жазып жатыр екен оны біз жазған біз жиналған ол біздің жаңағыдай тобымыз деп кіріп өздеріңіз оқып қарасаңыздар болады біз ондай дүниелермен айналыспаймыз құрметті көрермен шынайы қалай бар солай жасаймыз Бізге Жанель бұл жерде отыр ма, отырған жоқ па, қатты бір бізге пайдасы да не зияны да келмейді, себебі Жанельсіз болып жатқан бағдарлама, Жанель мен де жалғасты, Жанельсіз де жалғасып жатыр. Біз тек қана көрерменнің өтінішін орындайық па, орындамайық па, көз жұма салайық па деген бір толғаныс ой үстінде жүрміз жалпы, солған айтқым келгені. Бұлайынша көңіл күй орында ғой, жақсы ма барлығы? Ендеше бірден эфирімізді бастайық, шымылдық жабылсын. Аха, қанша адам үміткерсіз отыр, біраз адамның үміткері. Күміс ай, асық ай, күтіп отыр. Бүгін Камила хан шығыла өте бір ерекше, бір өз-өзіне қарап, қыз болып, дайындалып кетті ғой үміткер, может, шығыла ханымға келген шығар бәлкім. Шығыла әдемі болып отыр бүгін ерекше. Мен ойымша күміс айға келген шығар деп ойлаймын. Осы жерде нағыз мұқтаж жандардың бірі ғой. Келіп тез-тез бақытты болып, келген шығар деп. Пульт кесекен пульт. Келген шығар деп ойлаймын деп, бәріне де айтамыз ғой, бірақ келмейді ғой, қанша уақыт болды, отыра береді сол отырғанда. Молдан отыр енді. Мен ойымша Аннаға келген сияқты. Бәлкім. Келмейді ғой, кімсе мойындау керек қой. Ей, неге жағасы бересің? Екеуің сыртқа шығып ұрысып келесіңдер ма? Зарина келген шығар деп ойлаймын. Всегда бір өзі тамаққа барады, бір өзі киноға барады. Үміткермен бірге барсыншы деймін да. Өткенде кім сенбеді айтқан Заринаның жалғыз киноға бара жатқанын көрдім деп. Кешеде жалғыз тамақ ішіп отырмын. Жүрегімнің ауырып қалған ай Зарина. Бір ең болмағанда құрбыңмен барсаңшы киноға. Жоқ, Камила ханым, Зарина сен олай жалғыздыққа үйреніп қалуың мүмкінсің білесің бе? Ол қауіпті негізі. Иә, уже үйреніп бара жатқан сияқтымын. Шынымен де әрі қашанда жалғыз жүремін. Даже оқырмандарым да байқады, неге сіз ылғи жалғыз жүресіз деп маған жазады. Киноға да жалғыз барамын өткенде, кімді Айжанды көріп қалып, сен кіммен жүрсің жалғыз? Таңғалады ғой. Тамақтануға да жалғыз барамын. Жоқ, Зарина жалғыздыққа үйренген ол андай адамдардың қатарына жатады, интроверт па, экстраверт па, сондай адамдар. Жоқ, Зарина бүкіл подругасын вагонға салып өртеп тастаған, бір өзі барады бәрін. Жарайды, жарайды. Кімге келді екен? Негізі тағатсыздана күтіп отырған қатысушыларымыз өте көп. Сол қатысушылардың бірі ме екен? Жоқ әлде жиі-жиі үміткер қабылдайтын қатысушылардың бірі ме екен? Кім екен? Экраннан көрейік. Пысық, жалқау. Пысық. Жалқау. Егер де сен өмірде белсенді болсаң, мені таңдап кел. Мәриямды таңдап келді үміткер. Осы маусымдағы алғашқы үміткерің. Жүрегім деген. Неге сен? Тәжірибелі қатысушысың ғой. Енді бүгін өзім кішкене ауырып. Кішкене ауырын қарап отырсың ба? Сөйтіп отырғам. Бірақ өз жазылып кеткен сияқтым ба? Қуаныштымын қатты.
Бұған дейін бәлкім байқамай жүрдім екен, ә? Мәриямның жалпы қайтып келгенін, қатарымызда отырғанын, өйткені кеше ортаға шығып, кәдімгідей бір Данияр мен нүктелеріңді қойып тастаған едіңдер, бірден үміткер таңдап келді. Иә, бәрі сол ойлаған ау деймін, нүкте қойылмады деп жақсы болды негізі келіп айтып кеткені. Сол үшін, иә, Даниярға рахмет. Иә, қызық негізі Мәриям келген кезде мен де ойлап едім, бірден үміткерлер жауап кететін шығар деп. Мен ойлаған негізі. Күндер өтіп жатыр, Мәриям ғой үміткері жоқ. Сөйтсек Даниярды шақырып нүктесін қойғызу керек екен ғой. Өмірде де негізі сол бір кедергі болып жүрді ме? Қалай ойлайсың? Өмірде енді ел көзіне кәдімгідей жатталып қалдыңдар ғой, Данияр Мәриям болып мысалға. Иә, бәрі бір жерге барсаң сұрайды, типа Данияр қайда деп. Әлі кездесіп жүрсіңдер ма деп сөйтіп ойлайды. Иногда бір жиындарда кездесіп қалған кезде бірге енді отырамыз ғой әңгіме айтып, сол кезде сторисқа салған кезде бәрі жазады, ой қайтып қосылдыңдар ма, жақсы болды ғой деген сияқты. Сонымен өзім ойладым, енді Даниярды жиі сторисқа салу болмайтын шығар, а то осылай ойлай береді дедім де. Сонымен әйтпесе уақыт өтіп жатыр, жас қосылып жатыр дейсің ғой. Үй шаруашылығына қандай болып жатсың деймін де, өйткені қазір алдында 4-ші маусымда негізі әр жексенбі күні жаңағыдай мант істеп андай үйдің тірлігімен айналысып сториске салып отыратынсың, ал қазіргі таңда дым ондай жоқ. Неге өзгеріп кеттің олай? Бип қазашқа болып кеттің ба? Жоқ, енді білмеймін неге екенін, әйтеуір енді істеймін бұйырса. Иә, бір күні қонаққа шақырамын. Негізі жақсы еске түсіріп кеттің. Осы 2-3 күннің ішінде біздің қыздарымыздың жалпы үй тіршілігінде, әсіресе асханада қандай екендерін анықтайтын боламыз студия ішінде. Біраз бір жарыс сияқты дүние болады. Дайын жүріңіздер қыздар. Қомақты сыйлықтар күтуде. Тек қана бір болайық барысы емес, жігіттерді ғана сынап қана қоймаймыз, қыздарды да сынайтын боламыз. Және бір дүние енді ғана есіме түсіп отыр, кешірім өтінем құрметті көрермен. Біздің Аружан мен Арген кеше көлік апатына түскен екен. Бүгін таңертен білдім өзім. Аргеннің әлеуметтік желісіне кіріп, түсінуім бойынша оштан арғарай бір қалаға ма, жоқ әлде ауылға ма кетіп бара жатқан бойда жол апатына түсті. Көліктің сау жері жоқ жалпы. Анау көліктің ішінен қалайша аман есен шықты екеуі, Аллаға мың да бір шүкір. Аргенде барлығы жақсы сияқты. Аружан бір жарақат алған сияқты, және бір жеңіл жарақат емес ау. Түсінуім бойынша өзім жаздым, бірақ енді қазір шамалары келмей жатқан шығар хабарласуға. Біздің редакция алқасы хабарласқан Аргенге. Аружан қазір ауруханада менің түсінуім бойынша. Алла сақтаған, Алла сақтаған, көз тиіп кетті ме білмеймін ғой енді біздің жұбымызға. Өздері қайта қосылып, әп-әдемі болып, жаңа бастамалар бастап, сөйтіп әп-әдемі болып жүрген еді. Осындай бір жол апаты болып қалыпты. Тезірек сауығып кетіңіздер. Алла тағалам шипасын берсін, Аружан. Енді бір ажалдан Алла тағала құтқарып қалды десем де артық айтпаспын. Анау көліктің түрі енді қорқынышты. Аружанның отбасына, Аргеннің отбасына мықты болыңыздар дегім келеді. Әлі ақ аяққа тұрып кетеді, барлығы жақсы болады. Бізде кәдімгідей хабарда жүретін боламыз. Ал біз Мариямға көше берейік. Сонымен үміткерді шақыратын да уақыт келді ау, деме? Алғашқы үміткерің 7-ші маусымдағы. Дайынсың ба? Иә, дайын. Қобалжып сұрақтар қоя алмай ұмытып қалмайтын боларсың? Тырсам енді қоюға. Тырсам деп жатыр. Ендеше шақырайық, көп ұзатпай келіңіз. Мәриям гүлшоқтарын көріп қойды ғой деме, кәдімгідей. Риза болып қалды. Қош келдіңіз студиямызға, сәлеметсіз бе? Есіміңіз? Есімім Нұрсұлтан, жасым 18-де, Тараз қаласының тумасым. Жасыңыз? 18-де. 18-де, мәссаған. 18-де. Мәриям. Сенің жасың қаншада еді? 27-де. 9 жас. Тоғыз жас, иә. Енді Мәриям, бұрын осындай жас айырмашылығы бар үміткерлерің болып па еді? Иә. Болды ма? иә
таңғаларлық дүние емес екен ғой ендеше. Маған негізі бұрыннан келер келгенде көпсі со, өзімнен кішкентай балалар келетін. Негізі жаста тұрған ештеңе жоқ шығар. Главный мойы үлкен болса болды ғой. Ойлау қабілеті жоғары болса болған шығар енді. Бір деңгейде сөйлесе алу ғой ең бастысы. Сол себепті сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба, қайырлы күн. Келгеніңізге рахмет, мен таңдап. Қанша уақыт ойландыңыз келуге? Қалай? Қанша уақыт ойландыңыз келуге? Келуге ма? Көп ойланған жоқ негізі. Инстаграм желісінен, телевизордан осы көріп байқап қалатын. Өзін сүйкімділігімен, өзін ұстауымен. Баурап алды ма? Көздерімен. Адам көз әдем болады деді. Көзінің түсі ерекше, иә. Рахмет. Қай жақтан боласыз? Тараз қаласының тумасымын. Тараз? О. Мен негізі туған әпкемді Таразға тұрмысқа шыққан болатын. Керемет. Тараз қаласында тұрады. Руыңыз қандай? Руым Шапырашта. Аха. Оқисыз ба или жұмыс жасайсыз ба? Юридически бітірген, колледж бітірген, бірақ жоғарғы оқу мамандығына түскен жоқпын. Себебі мамандықпен жалғастырмаймын по-любому. Мамандығыңыз қандай? Юрист. Отбасы? Отбасында нешеусіздер? Отбасымда екеуімнің әпкем бар, және де мен. Әпкеңіз тұрмыста ма? Не өтіп жатқандай ол. Әпкем 95 жылғы. Әпкеңіз тұрмыста ма, үйленуге дайынсыз ба дегендей мақсатта сұрап жатыр оны. Я әрине, үйленуге дайын болғаннан кейін келдім ғой. Негізі қыз бала тұрмыста болмаса да жігіт күтпейді. Ондай күтпей ма? Иә. Әкешеңізбен бірге тұрасыз ба үйленгеннен кейін? Жоқ. Бөлек тұрасыз. Алматыда тұрасыз ба или Таразда тұрасыз ба? Енді әкешенің қолында по-любому бір 3-4 ай по-любому келіндік міндетін атқару керек деп ойлаймын. 3-4 ай хотя бы. Дальше больше уже бөлек шығамын. Негізі мен ата-енемен тұрғым келеді. Өйткені жігіт, ну, күйеуімнің анасынан үйренетін нәрсем көп деп ойлаймын, көп нәрсені білмеймін деп ойлаймын. Сол себепті ондай жағынан есе атынамен бірге тұратын жігіт болса, мен қуанатын едім. Және де сіздің маған сұрақтарыңыз бар ма? Сіз жалғыз ұл болып тұрсыз ғой, иә, үйдегі? Иә, мен жалғыз ұлмын. Енді ол меніңше қазіргі таңда әкем бар, анам өмірден озған 9 жасымда. 9 жасымда. Анаңыз жалғыз өзі тұра ма? Қалай? Анаңыз жалғыз өзі Таразда тұра ма? Анасы өмірден озған. Анам өмірден озған, әкем бар. Иә. Кешірім сұрайым. Мына жақта дұрыс естілмей жатыр просто. Иә, вообще. Бойыңыз қанша? Бойым 1.86. Бір спорт түрімен или тренировкаға барып сондай жасайсыз ба? Спорт деп қатты өтірік айтпай қояйын, иә. Негізі өнер жағынан ғой сол. Өлен, ән жағынан. Өлен айта аласыз ба? Иә. Yeah. Ой, қандай күшті. Дәл қазір қолқа салғыларың келіп тұр ма? Менің жаным қандай текст? Қобалжымаңыз, қобалжымаңыз. Менің жаным жай табады сендесе, дұрыс шешім қабылдайық ендеше. Менде мәңгі сүй алатын мен барман мендеше. Мендеше ғашық жандар бірін бірін іздесе, ал екеуміз алмаймыз да жүздесе, жүздесе. Басқаларда махаббат бар, бақыт бар, бір біріне уақыт бар, ал бізде ше, бізде ше. Керемет, рахмет сізге, Нұрсұлтан. Мен мынау жақсы көретін сүйікті әндерімнің бірі. Көп рахмет. Дөп түсіпті ғой үстіне. Иә. Өзім таңғалып қалдым ғой. Талғамыңыз күшті екен. Тағы сұрайын дегенім, ара қатынасыңыз болды ма? Иә, ара қатынас болды. Аха, соңғы 5 ай болды айырылысқанымызға. Айырылысқаныңызға 5 ай, иә? Иә. Ол қыздың жасы сізден үлкен бе еді или? Иә, 3 жас үлкен еді. Бір жыл кездескен болатынбыз. Бір жыл жүрдіңіздер, иә? Yeah. Айырылысу себеп қандай болды?
түсініспеушілік көп болып кетті, абьюзердің отношения дейді сондай. Кімнің тарапынан абьюз болды? Мындай қайтсам от. Мен оған ашықпасын айтсам, ол маған, короче, обратно айтады. Еле ол маған ашықпасын айтсам, мен оған айтам дегенде ғой. Вообще бір-бірін түсініспеушілік көп болып кетті. Сіз ол абьюз емес қой? Көп, Камила ханым, өте көп. Ол қызды бір жаққа қыдыруға жібермей, қадағалап, телефон бәрін ақтарып, мынау кім деп дауыс көтеру сондай болған ба еді? Нет, ондай болмаған. Отырып, сенің қателігің мынау деп, ол сізге сенің қателігің мынау десе, онда ол... Камил ханым, мен ол қызды вообще жамандамаймын ол қызға. Үлкен рахмет шынымен айтам. Былай қарасам, махаббаттың, нағыз махаббаттың не екенін де көрсетті десем болады, бірақ болмаған да. А так ол қызға вообще жаманшылығым жоқ, көп-көп рахмет айтам. Қалай? Қанша уақыт бірге болдыңыздар? Бір жыл. Біраз уақыт болып сізге. Өзіңіздің характеріңізді үш сөзбен қалай сипаттап беретін едіңіз? Мен ба? Айтқанымды істетпей қоймайтын. Бірінші. Ақкөңіл. Өзіне оценка қойған бір түрліген. Ау? Өзіне оценка қойған бір түрліген деймін да. Ол оценка емес, характерін өзін адам мысалы айтады ғой, ашуланшақпын. Характермен. Сипаттама ғой жай ғана, иә? Вообще. Сіз жаман жағыңызды айтсаңыз болады мысалға сипаттама берген. Тез ашуланам, бірақ тез қайттан басып қалам, иә. Чай жақсы көресіз бе, кофе ма? Қалай? Естілмей отыр. Напиток қандай сүйікті сусыныңыз? Алоэ. Жауап бердіңіз бе? Алоэ дедім ғой. Алоэ. Ерекше екен. Ерекше, иә. Қатысушыларға берейін, иә, кезекті. Мариямның сұрақтары таусылды. Күмісай. Иә, мына жерде қарап отырмын ғой, таныстарына. Енді молодец, келдіңіз, жас болсаңыз да смелый екенсіз, бірақ кімді Мариямның енді түріне қарап та кішкене байқап отырдық та. Енді Мариям жасы 27-де, енді сіз бәрібір кішкентайсыз, кішкене енді сүт жігітсіз да. Ал Мариямның енді өзінің талаптарына, запростары өте жоғары да. Содан кейін Мариямға ойлай, мен кішкене бір 40 жастың айналасындағы еркектер кемесе, сонда енді сондай жастағылар ғана оның запростарына сай келе алады деп ойлаймын да. Қымысай, не айтасың? Сүт бала деп. Мариям не айран бет, қымыз бет саған. Жоқ, таңдай нәрсе ғой. Адам өзі қандай... Соны айтып отырмын, ойын сол айран емес, вот именно, сүт балаға жараспайды. Енді сай келмейді екен, просто жалқы бала. Не, бір нәрсе айтайыншы, адамның ойлау қабілеті қандай болады, тура сондай нәрсе айтады ғой. Енді бұл жерде менің ойымен бірдей ғой, екеміз почти жастымыз ғой, енді жастымыз почти Мариямен. Соған қарап айтып жатырмын, я, менің ойым сондай, мағанда жасы үлкен аяққа тұрған жігіттер негізі керек. Сол сияқты Мариямға да сондай жігіттер керек. Дұрыс қой, енді Күмісай, саған 40 жастағы еркектер келмегеннен кейін Мариямға келуге міндетті емес қой, оған жас жігіттер де келуі мүмкін. Жоқ, мына жерде мен Күмісай түсінбей отырмын да, сонда тек сен қалтасына қарайсың ба, сонда ер азаматтардың? Жоқ, бұл жерде мен қарамаймын ғой, Мариям бірақ қарайды ғой. Енді Мариямның запростары не үшін қойылады? Сондай қалталы жігіт келсін деген ниетте қойылады. Жоқ, сен негізі өзің сол қалталы жігіттерді меңзеп отырсың ғой сен бұл жерде. Содан кейін негізі кішкене-кішкене келсем, себебі Мариямды өздеріңіз көріп жүргенде, мысалы Инстаграмда өз-өзіне қалай қарайды, мысалы бір айда примерно бір 500-600 мың теңгеге кететін шығар бұл сыртқы келбетін жасату үшін мысалы. Олжас, сол нәрселерді сіз көтере аласыз ба мысалы? Көтеріп беремін смело. Любой жерді, машина ма машина, любойын көтеріп беремін, киім ба киім. Олжас, онда жас ерекшелігі қатты маңыз емес деп ойлаймын мен. Жаңа өзі де айтып отыр, ойы үлкен болатын болса жасы қатты маңыз емес деп. Олжас, сен мектепте қалып қалдың ба? Қазір мектептегі балдар ол түрге қарайды, мінезіне қарайды. Болды, қазір көбінесе қыздар, конечно, ақшаға қарайды. Потому что болашақта отбасы болайын деп келіп жатырмыз. Ақша бірінші орында, ол маңызды. Жоқ, негізі сендер осындай бір құмалақ бір қарынмай шертеді дейді ғой. Сендер осылай көп деген қыздардың солай несіне топырақ шашасыңдар. Ондай ақшасына қарамайтын да қыздар болады, шынайы махаббатты қалайтын қыздар болады. Сұрақ қояйыншы, Мадинамен жүргенде несіне қарап жүрдің? Ештеңесіне қараған жоқпын, бізде
Ниш Мадинан тығыпсың сен бұл жерге? Сен негізі сен өзің де сондайсың ғой, өзің де өзіңнен үлкен та қалталы қыздарға қарайсың. Неге қыздар қарай алмайды сондай жігіттерге? Так, вот именно сен жа Мадинаның қалтасына қарады деп отырсың ғой. Мен Мадинамен жүрген кезде қалтасынан бір тиын шығармаған. Машинасына отырдың ба? Машинасына отырдым, я. Болды ғой енді. За рулем отырдым мен. Сен намыстану керексің, есіңде ұстау керексің. Ниш намыстану керексің. Өзіңнің машинаңа отырғызуың керек қызыңды. Біреудің қызының машинасына отырып, марқайып отырып, қандай білмеймін. Мен осындай намысы жоқ жігіттерге Кумысайсы. Ал пайдаланбаған болсаң, махаббатың болса, неге үйленбедің, до конца бармадың? Көрдік құмна жерде қалай ойнап кеткеніңді, қыздың абыройын түсіріп. Кумысай, сен не үшін онда неңмен, байыңмен ажырасып кеттің, до конца бармадың ба? Сен менің байыммен ажырасқан себебін білесің ба? Вот именно, сен де біздің ажырасқан себебіміз білмейсің. Біз білеміз, сіз халықтың алдында болды. Жоқ, Кумысай, сонда сіз ойлайсыз ба, Ұлықбек жаспала ғой енді, сіздің ақшаңыз жоқ болған соң. Ұлықбек жаспала емес, айналайындар, мен жасты пачки қойды. Ұлықбек жаспала емес, иә, расымен де. Бірақ Нұрсұлтан расымен де 18-де, және бәлкім қатысушылардың айтып жатқанында да жан бар шығар. Мәриямға дегенмен жаңағыдай өзінің керек жарағына ақшасы жететіндей. Мені қамтамасыз ететіндей ер азамат керек деп айтатын шығар Мәриям. Өзінен де сұрасақ болады жарнамадан кейін. Мәриямға жаңа үміткер келді. Есімі Нұрсұлтан және екеуінің жас айырмашылығы 9 жас. Жігіт небәрі 18-де. Мәриям, енді ештеңе етпейді, бастысы махаббат деп отыр, бірақ меніңше біраз сұрақтар қойылу керек сияқты. Бұл мәселеде YouTube арнасында Күмісай қатты ашуландың ғой. Жоқ, мына жерде саған келмейді, саған келмейді деп айта береді. Егер мен Айжан айтып жатыр ғой енді саған 40-тағыда келмей жатыр ғой деп, өздеріне как будто бір топырлап келіп атқан сияқты да, сендер 20-да 19-ға болып алып, жап-жас болып келтіре алмай жатсыңдар ғой. Мен сендердің жастарыңда болғанда күн сайын үміткер келтіре алатын едім деп айтқым келеді. Етағы Мариямның орнында болғанымда, Мариямның келгеніне неше апта болды, 3 сезон отырып енді келіп отқан жоқ па үміткер? Ито, наверное, неге статистикаға қарап, енді еш бұл үміткерді де ойламай, прям үйлену үшін келді деп, просто так келе саған. Сондықтан маған үміткер жайлы вообще ешқайсысың тиіспей ақ қойыңдар. Жоқ, Күмісай енді шынымен ғой бізге келіп жатыр, хотя бы саған бір үміткерден кейін келген де жоқ. Саған да келіп жатқан шамалы ғой, Айжан. Сен жап жас болып, сен қалай менімен теңдесіп жатсың? Сонда сен мені өзіңе тең көріп жатсың ба? Айналайын, сен жас қызсың, саған ол күн сайын келу керек. Саған негізі аз келіп жатыр, білесің ба? Сен потому что үміткер келтіре алмай жатсың. Шындыққа жақсы көзқараспен қарайсың. Шындық, вот именно шындық, шындықты мойында. Мен сенен үлкенмін, ажырасқанмын, екі балам бар. А сен әлі үлбіреп тұрған жас қызсың. Негізі сендер мына жерге мұқтаж болмай ақ келулеріңе болады. Өмірде таба алмай мұқтаж болып келіп отқан жоқсыңдар ма? Шындығы келу өтірік емес қой, саған келмеген өтірік емес. Осы жерде барлығымыз көріп отырмыз. Әмен өтірік дедім ба? Әмен өтірік дедім ба? Сені жап-жас болып келтіре алмай жатсың деп жатырмын. Жоқ, сен қалай келтіретін едің? Күмісай, олардың жасында болған кезде не істейсің? Қысқа-қысқа киіп алып, или қатты боянып аласың ба, не істейсің? Шақырып аласың ба? Жоқ, Алланың берген сұлулығы и мінезіммен. Сол сұлулығың қазірде бар ғой, қазірде келмейді. Мен сендер айтайын, шұғылаға Күмісайға не үшін келмейді, айтайын ба, құрметті көрме. Өйткені бұлардың ауыздарына жақсы сөз шықпайды. Әрқашан жаман дай береді, әр жігіттер әлсіз. Жігіттер үйтпей, жігіттерде ақша жоқ, дей берсе ешкім келмейді сендерге. Өтірік па? Өйткені сендерге шындық ұнамайды, біз жамандамаймыз, біз шындықты айтамыз. Барлықтарың өтірікті көз жауып алып беттеріңе, өтірікпен өмір сүргілерің келеді. Неге шындыққа қарамайсыңдар? Неге шындықпен өмір сүре алмайсыңдар? Соншалықты шындықтарыңды айта алмайсыңдар, өз өздеріңнен ұяласыңдар. Біреуі айтса тағы да жынданып шығасыңдар. Жоқ, мына жерде Камила ханым, мен айта кетейінші, Күмісайдың айтып отқан сөзімен негізі іс әрекеттері мүлде сай келмейді да өзі. Жаңағы маған үлкен жігіттер керек деген сияқты қылып айтады, но бірақ жас жігіттерге типа осы жерде отырған қатысушылары қырындайтыны бар. Мысалы кімге қырындадым, айтшы кімге? Мысалы Ұлықбекпен бір әңгімелер болды арасында. Ол әңгіме мына жерде просто по приколу болған. Күмісай, айтып болайын, и одан кейін мысалы Ұлықбекті жас жігіт ретінде қабылдамаймын деді ғой. Жоқ, жас жігіт емес ол. Камила ханым, егер де мен кірісетін болатын болсам, мен Күмісайды қаратып аламын, бірақ мен кіріспей жүрмін. Иә, сол жүрсін. Ол жас, айналайын, мен сені не асырап алайын ба, үшінші үлкен балам қылып? Күмісай, жоқ, түріңе қарашы, мен сені бала ретінде еркелеткім келеді. Болды, сен өткенде ондай әңгіме айтқан жоқсың ғой маған. Сен өткенде ондай әңгіме айтқан жоқсың ғой. Қашан мен
мына ешқандай әңгіме айтқан жоқпын. Жоқ, мына сөп сүйкімді да түрі Камила ханым. Бір андай да? Бір қызық күлдің ғой. А? Бір қызық күлдің ғой, кімсің? Түсінбедім. Бір қызық-қызық жымидың ғой, деймін да? Жоқ, күлген, не істеймін күлмегенде осындай әңгімеге. Қандай әңгіме, қашан болған? Жоқ, ондай әңгіме емес. Жалпы айтып отырмын да, егер кірсем қаратып ала аламын деп. Но бірақ мен кіріскен жоқпын. Сондықтан үлкен жігіттер керек деп емес, жас жігіттер жасына қарамаймын деп айтсаң дұрыс болар деп ойлаймын. Сен қаратып алу бияқта тұрсың, сен кіре алмайсың даже маған. Жоқ, сен кіре алмайсың. Жоқ. Кірсем қаратып аламын деп. Жоқ, сен жаңа мысалы. Даже сенің духың жетпейді маған қарай. Жаңа. Қаратып алуға әрекет те жасай алмайсың. Қойшы болды. Осы айтады ғой, юношский максимализм дейді ғой. Жас балдар осылай только тілмен сайрағанды біледі. Үлкен жігіттер көсерте түспек ақылдың өзі отырды ғой. Ештеңке сөйлемейді, қашанда ақша мағынасы болғанда ба, я бәрін жасап берем, берем деп. Біздің жігіттер сүт болып жүз отырады мында только сөзбен ғана айтып. Иә, бағанан бері айтып отырсыңдар ғой, алдыңғы қанша эфирден бері типа жігіт бай болу керек, андай болу керек, мынандай болу керек деп, хотя бы сондай жігітке өздерің лайықты болыңдар, ол во-первых деп яқташы. Сосын күмісайға айтқым келіп тұр да, ана яқташы, сен Мариямға тиісесің даже, мысалы жас жігіт келіп тұр анамнан, саған келмейді ғой енді ондай, не істейсің енді басқа, амалын көре алмағандықтан тиісесің да, сөйтіп ше. Жоқ, Камила ханым мына жерде тиісіп, немен мен өмірімде бір болайыққа дейінгі болған менің жас артында жүрген жігіттердің суреттерін көрсетейін ба? Маған деген қандай жігіттер жүгіргенін білмейсіңдер де даже. Просто мен қарамаймын, потому что мен қарай алмаймын, кешіріңдер. Қатты жоқ, жас жігітке қараймын, максимум 5 жас. Бұл кісі вообще жас қой. Сіз негізі мұқтаж болып жүрген жансыз ба? Или қалай? Сіз аяқта не істеп отырсың онда? Жоқ, қанай сен деген қыздарға ақша керек деп отырсың. Ақша жоқ болса өмірді қалай өмір сүрейін деп жатырсың? Ақшасыз. Қайталашы, қайталашы. Жоқ, Камила ханым. Айтып жатырсың, қыздарға тек ақша керек, бірақ өмірді ақшасыз қалай өмір сүресің? Жоқ, ақшасыз өмір, ақшасыз өмір сүремін деп айтқан жоқпын мен. Ақшамен я өмір сүру керек қой. Бірақ біздің қыздар слишком андай талап етеді да, ойбай ақша ақша. Алдыңғы эфирден бері ақша айта берсеңдер, құндылыққа байланып қалғансыңдар да әбден. Менің бір байқағаным, сендер былай ақшаны айта берсеңдер, сендерге ешқандай еркек келмейді де, алмайды да. Менің бір байқағаным, қыздарға ақша керек деп, ақшасыз жоқ. 20 сезонда отпаңдар жастарың 80-ге тақап қалып отырсыңдар. Мен бәрін шулап кеттіңдер ғой, таяқтарыңның ұшы бір ұшы маған да тиіп жатыр бір жағынан. Рахмет. Әркімнің тағдыры өзіне. Күмісай, былай ғой, бұл жерде әркімнің санасы өздері біледі ғой енді. Әркімнің тағдыры өзіне. Менің әкем бар, өзімнің себептерім бар. Не үшін осы уақытқа дейін күйеуге тұрмыс құрмағаныма. Мен жігіттің ақшасы туралы әңгіме айтқан емеспін ақанай. Менің ойым бойынша, тыңдашы, сөйлеп болсында енді. Тыңдап үйренші кішкене. Менің ойымша, егер маған келген жігіт болатын болса, екеуміз бірге бір мақсатқа белестерді бағындыру керекпіз. Ол әрбір жігітті төрге де көрге де сүйрейтін әйел адам. Мен сүйрей аламын төрге керек болса. Келсе болды. Шығыла, дұрыс айтасыз. Шығыла, айта кетеш. Айтайын да, мен сіз сыйлаймын негізі, я сізге тек кеткен үшін ренжімеңіз. Бірақ сіз өзіңіз ұстай аласыз да, сондай нормальный әйел ретінде. Әкебір адамдар ұстай алмайды да, өзін бір жаман стервозный бір кішкентай 5 жасар қыз сияқты көрсе, жас 40-та толса да ше, просто енді өкінішті. Жоқ, мына жақта бір нәрсе айта кетейін. Бір нәрсе айта кетейін, Күмісай. Сіздер жаңадан бері тыңдап отырмын ғой, ренжімесеңіздер. Мен бұл жерде қыздарды да қолдап кеткім келіп тұр негізі, ақша ақша деп отыр ғой. Дұрыс, ақшаға қарау керек, потому что ол өзінің семьясын тастайды, өз сенің үйіне барады, сен қызметін жасайды, ата-ана, сен мама папаң батасын алу керек, кірінді жуады, носкиінді жуады, допустим, да, саған бала туып береді, декретте жатады, жұмыс істемейді, үйде болады мысалға. Соған орай сізге сұрақ қойғым келіп тұр, сіз қазіргі таңда немен айналысасыз, жұмыс істейсіз ба, бағана сіз жауап бермеген? Автопрокат. Автопрокат. Автопрокатпен айналысамын. Айына қанша заработок сізде? Жоқ, нәзік сен өзің ақшасын санай берші, Мариям өзіне жұмысын бар, солай. Жоқ, мен сізге Мариямды асырай алатын жағдайдасыз ба? Иә. Жоқ, мына жерде сен не үшін біреудің ақшасын санап отырсың? И содан кейін шұғыла айтайын деп отырмын да, мысалы. Иә, шұғыла айтайын деп отырмын да, жаңағы сен жасың 32-ге келді да, мысалы. Сен әлі бірге көтерілеміз дейсің, бірге көтерілу үшін сен 50-ге келуің керек қой, сен мысалы қартайып қаласың. Саған үлкен жігіт келеді десе, мен шынайы қуанар едім да. Үлкен жігіт керек десе. Менің әке шешем екеуі бірге үйленген кезі 88-ші жылы. Екеуі көмір қорада тұрып, бірге көтерілген болатын. Жоқ, ол сен, жоқ, ол бұрынғы заман, ол қазіргі заман басқа, бұрынғы заман басқа. Түйсігі,
екеуі қол ұстасып, махаббат болса, әрбір ситуациядан жол тауып шығады, өрге қарай жүралады. Оның бәрі қалғандар атмас. Я, дұрыс айтасың, шығыла, толықтай келісем. Бірге көтерілуге болады. Бірақ мысалға 20 жасар адамдар үшін ол оңайырақ. Я, әлі алда талай уақытымыз бар, бірге көтеріле аламыз деген сияқты. Бірақ енді 30-дан асқаннан кейін енді мейлінше дегенмен қалталы сұмдық болмаса да, бірақ енді бір отбасыны қиналмай асырайтында ер азамат болса екен деп армандау керек сияқты меніңше. Қалай ойлайсыздар? Сіздер де пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Таныстықты жарнамадан кейін жалғастырамыз. Мәриям жаңа үміткермен танысып отыр, есімі Нұрсұлтан. Негізі жасқа байланысты біраз пікірталас болатыны анық болды. Я, өйткені 9 жас айырмашылық дегеніміз ол 1-2 жас емес, я, дегенмен. Жас айырмашылығы бар екен, бірақ сырт келбет жағынан ол байқала ма екен? Өзің бір байқап көргің келе ме? Иә. Шымылдықты ашамыз ба? Аха. Ашылсын. Меніңше жігіттің жүзі саған таныс болу керек, е? Иә. Yeah. Өйткені біздің жобаға жалпы қатысы бар, өйткені бір жыл жүрген қызым деп айтып отырған қыз, сенің аттасың. Иә. Иә, сол туралы сұрақ қоя кетейінші, мына жерде сенің бұрынғы қызың енді Омарико ғой, соған байланысты екеуі жақсы араласады. Құрбысы деп айтайықшы, Мариямды. Саған ыңғайсыз емес пе? Қатты араласпайды, брат. Және саған да ыңғайсыз емес па деймін да, Мария, мысалға енді қанша дегенмен экс қатысушы болды, осы жерде бірге отырдық ол қызбен. Жоқ, бірақ танысты қалғаны болғаннан кейін танысып көру керек, дальше больше уже көріп. Енді не дегенмен құрбысының бұрынғы жігітімен. Енді кенже құрбысы деп айтпай ақ қой, Марикомен құрбы болмағанбыз, бірақ бір орындықта осы жерде маусымдас болып отырдық. Білмеймін, танысып көргенде тұрған ештеңе жоқ сияқты. Негізі жігітті көрген кезде, шымылдық ашылған кезде бірден есіңе түсті ме? Жоқ. Сұры таныс, қайдан көрдім деп қалдым да. Содан кейін, айтқаннан кейін есіме түсті. Марикомен таныстықты, жұптық өмірді тоқтатқандарыңызға 5-6 ай болып дедіңіз бе? 5-6 ай болып қалды, иә. Турция қаласында жүргенде. Жүрген кезде? Турция қаласында жүрген кезде тоқтатқан болатынбыз. Кім, сіз жүрдіңіз бе, Марико? Жоқ, Марико екеуміз сонда болдық қой. А, екеуіңіз бірге сол жақта едіңіздер. Ауыл жақта не істедіңіздер? Жұмыс. Жұмыспен? Иә. Ата-аналарыңыз білді ма бірге кеткендеріңізді? Иә. Қызық екен. Мариям, сен жалпы қарсы емессің бе ондайға? Қарсымын. Үйленбей тұрып шетелге бірге шығу. Қарсымын. Жұмыс болған күннің өзінде жігіт пен қыз болып барған бір түрлі сияқты маған. Енді былай жоқ, былай жүру енді онда тұрған ештеңе жоқ қой, былай жүру, бір-бірінің үйіне қонаққа бару деген сияқты, бірақ біраз күнге шетелге екі адам ғана кетіп қалса. Жоқ, екі адам ғана емес, ол жақта өзіміздің подругалары да болған, құрбылары, менің өзім дос балаларым болған, сонда компашкамен кеткен болатынбыз. Достары болса онда нормально, иә. Нұрсұлтанға сұрақ қоя кетейінші, кім Марикомен азаматтық неке болды ма? Жоқ, болмады. Неге ондай сұрақ қойдың? Жоқ, енді бірге тұрдық деп жатқанға. Бірге тұрдық деген жоқпын, брат. Олай айтқан жоқ. Ондай тема болмайды. Онда неге сен қарсы шығып отырсың деймін де, екеуі бірге тұрмаған, сен алдында да осы жерде отырған кезде айттың ғой. Егер де біздер бір үйде жеке бөлмеде тұратын болсақ, онда нормально деп. Кенже, не оған сен миыңа дұрыс ұйықтамадың ба? Тыңдап алшы, пожалуйста. Мен айтып жатырмын, шетелге екі адам ғана біраз күнге үйленбей тұрып бару ол қате деп жатырмын да. Ал бұл жігіт айтып жатыр, мен достарыммен бардым деді. Мен онда нормально дедім. Ал былай Қазақстанда жүрген кезде сен өзің үйінде тұрасың, ол жігіт өзінің үйінде тұрады. Сол кезде бір кездесіп жүру, бір бірінің үйіне қонаққа бару ол нормально, иә, мен үшін. Кәмілхан, главное қонбаса болды.
мына жерде жаңа биз урсусуп кетип, мына үмүткерге көңүл бөлмөй калыппыз го. Айтым келип отур, я мала жакса таңдаган керемет жаңагы бул кимдин Мариямдын талгамын билип, мисалы жаңагы Мариямдын осы убакка чейин келген үмүткерлер эңгезер деңгезер ди жигиттер го. Сол жигиттерди карап отуруп, өзүн ысынып келип отурганы куантарлыктай жагдай. Кадамына күлүпсүң баарын, бирса жүрөгүн жалап алууга тырыс энди. Я молодец. Мариям, негизи сен өзүң шетелге жигитпен чыгып көргөн бе эдиң? Жок. Болду ма? Мен шетелге эки ирет гана чыккам. Биринчисинде курбуларым менен, экинчисинде жалгыз өзүм. Точно, я? Айтарың бар ма не? Неге ондай бир күдүкпен сурап койдуң? Мен сатып алган го. Ал? Нени айтты? Сатып алган го. Жок, негизи менде эч кандай факт жок. Просто естігем де солай болды. Естігемін? Не деп естідің? Кімнен не деп естідің? Шетелге барды деп, жігітімен. Жігітімен? Иә. Yeah. Кімнен естідің? Жоқ, өздеріңіз айтуын айтып аласыздар да сосын. Деп не үшін айтып отырасыздар? Не айтыңыздар, не мүлдем бастамаңыздар. Естіген адамды алдым алып келші. Ата-анасымен бірге шетелге шығасың, иә, бірақ. Кімнің ата-анасы? Жігітің ата-анасымен шықса, шетелге баруға дайынсың, иә? Үйленгеннен кейін ба? Жоқ, үйленбей жатып. Жоқ. Жоқ, енді ата-анасы мен. Кумсай, не ол, неден айтып кеттің? Ата-анасы үйінде болды деп, ата-анасы бар ол жерде, үлкендер болды. Кумсай, на орындыққа отырасың ба? Содан кейін айтып жатқаным ғой. Жоқ, просто былай да. Тоқташ, кімнен не естідің? Ешкімнен ештеңе естіген жоқпын, болды, қоя салайықшы. Жоқ, қоя салмаймыз, сіздер қызық екенсіздер, айтуын айтып аласыздар, қыз баласына кәдімгідей күдік іліп қоясыңдар, содан кейін жарайды айтпай ақ қояйыншы. Кімнен не естідің? Жоқ, бұл жерде жалған шығар бәлкім, мен білмеймін ғой. Былай сұрақ қойып, олай айтпай ақ қоятқандар менен басқа көп қой негізі, Камила ханым. Жоқ, мен соңына дейін шығартқызам. Сен шұғыланы меңзеп отырсаң, бүгін қандай ақпараты бар, шығартқызам. Жоқ, менде ешқандай факт жоқ, Камила ханым, просто сұрақ болған. Мен сенен көрдің ба өз көзіңмен деп сұрап жатқан жоқпын, маған видео дәлел факт әкел деп жатқан жоқпын. Сен кімнен не естідің? Маған қызық мысалға. Сіздер енді естігенің бір біздің бұрынғы экс қатысушыдан бірдеңе естідің бе? Не үшін Мариям жайлы ондай әңгімелер айтып жүр деген сұрақтар ғой. Ну, енді қатты есімде жоқ, ол бір көпшілік болып отқанда мүмкін бір-екеуі айтып қалған шығар, бірақ қатты есімде жоқ. Жоқ, Күмісайдың күдігі мына болып тұр ғой, алдында Дубайға барған кезде сол Медина, Бота барлығың барыңдар. Ал екіншісінде барған кезде қалай жалғыз өзің бардың дегенге күдікпен қарады. Ол жалғыз өзің бардың, қалай мен күдіктеніп тұрмын деген жоқ. Ол айтты, мен сенің сөйтіп жігітпен барғаныңды білемін, естідім деді. Кімнен? Соны айтсын, әлде бірге тұратын бір қыздар ма, біреу бірдеңе деді ма? Просто көзіме көрген адам алдыма келсінші айтып. Жоқ, мына жақта неғып өйтіп өсек таратасыңдар сендер? Жарайды Күмісай, жарайды, сен жасы таңғап қалған енді үлкен кісісің ғой. Мына жерде бәрі апақ болмай ақ қойыңдар, барлықтарың примерно сұрақтар қоясыңдар ондаймен. Потом сен жаңа жауап берші, Атанай, сен неге маған айтып? Мен де сенімен тақылдасып таласа беремін қазір ше. Сен кішке еркек сыйлап еркекке сөз берсей, немене қырыла бересің? Кенже саған не жоқ қызға күдік тудырып? Бірге отқан бірдей қатысушы бізбен бірге досыңыз. Не ол дейді? Жоқ, маған қызық, неге ішіңізде сондай толған негатив? Әдемі қыздарды қызғанасыз ба? Біреуге ренжіп қалғансыз ба өмірде? Неге осы сендер өздеріңді жоғары қоясыңдар? Мені көре алмаушылық, қызғанасыңдар, әдемі қыз. Әдемісіңдер ма? Әдемілігіңе, мінездеріңге сай болып жүріңдер, мына жерде екі жүзділік ойнатпай ақ қойыңдар. Өздеріңді бір андай періште қып ұстайсыңдар да, бірақ шындыққа қарайтын болсақ, қапты өздеріңді солай көрсеткілерің келеді. Қалай барсыңдар, солай көрсетіңдер. Қойыңдар. Жалғыз өз прав қалған бәрі кінәлі сияқты да, таныстық алаңы болғаннан кейін таныстық жоқ. Жоқ, Күмісайдың айтып отқаны бияқта мен келісемші. Және шын Күмісай, сен мынаяқта енді түргел бетімен айтқан кезде біраз жас қыздан қарағанда әдемісің сенің түріңші. Бірақ сол әдемі түріңе кішкене мінезіңмен де сай келсей сенде. Қалай сонда, Ақанай, сен жауап берші, қалай сонда сен жаңа шұғылаға айтып отырсың, сені сыйлаймын, сен мінезіңе сай әрекеттер жасайсың. Мен қандай қисық әрекетімді көрдің? Өзімнің жасыма немесе статусыма сай емес. Сенің ішің деген негативқа толып кеткен ғой. Сол ма, тек қана мен шындықты айтып. Жоқ, міне қарас, неге сендер оны негатив қып қабылдайсыңдар? Мен бар шындықты айтам, болды. Мысалы сен даже тыңдай алмайсың да адамды ше. Адам айтып отырса, міне қара, уже бөліп жатсың ше. А сен тыңдап үйрену керексің кішкене. Сол кезде может саған үміткер келетін шығар, егер кішкене чуть чуть характерің жөндесең ше. Сен потом характерің ужасный, түрің әдемі болғанымен ше. Түсінесің ба? Сосын мына жігітке айтқым келеді да, жарайды, олжастың жеткізе алмай тұрғаны,
Мариямның алдыңғы жігіттер, ірі-ірі, ділдей-ділдей жігіттер болды да. Сен қандай оймен келіп тұрсың деп сұрақ қойып тұр да, саған қай жермен қаратып алайын деп ойладың Мариямды. Меніңше Мариям саған вообще қарамайды мысалы, сен баласы болын, жігіт болын, ешқандай ретінде көрмейді. Өйткені оған дәу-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 дәу
бар өз пікірмен. Маған да тиісіп отырсың, еркекке де тиісіп отырсың. Мен саған тиісіп отқан жоқпын. Мен просто. Сен маған айтасың, сен тиісесің деп. Мен саған тиісіп отқан жоқпын, мен сен подчеркивать етіп отырмын просто. Осылай істесең дұрыс болады деп. Өзің біл, өз өмірің. Өзің білесің. Күмсай, адамды тыңдап үйренші, Құдай үшін. Әй, тыңда деп бағаған берсең сөйледі ғой. Екеуіңіз де үміткерді тыңдап отқан жоқсыздар. Екеуіңізге де үйренетін дүние бар екен жалпы. Не дейсіз, Нұрсұлтан? Бірде көл, бірде шөл ме білмеймін. Жаңа ғана басқаша әңгіме айтып отырды да, артынан басқа ше бас. 200-ді. Иә. Енді ол сұраққа жауап бергіңіз келсе, жауап беріңіз. Жауап бергіңіз келмесе, жоқ, дело касается мен қаратып аламын, брат, оған сомнением болмасын, хорошо? Вот именно, вот именно сомневаться деп тұрмын, сен қаратамайсың. Спорласамыз ба? А? Спорласамыз ба? Как будто с детства мен өскен бала қысым, хорошо? Жоқ, спорласасың ба? Қаратамайсың. Неге спорласасың? Сөйлемей ақ қой. Неге? Давай сен оны қаратамасаң, осы. Не, на что хочешь поспорить? То негізі айтып отырмын, өйтіп өзің уверенный болмай қойса қатты. Бірге өспесең. Уверен болсамшы. Бірге уверен болсамшы. Уверен болсамшы. Ой, Күмісай, аузыңды жаба қойшы, мен намен сөйлесіп отқан жоқ. Ақанай, бұндай спор шынайылыққа әкелмейді ғой қазір екеуінің қарым-қатынасы. Сен немен нақты өзің просто сен тупо хайповать етіп отырсың ғой. Смысл тупо хайповать. Сен натуре Мәриямен танысуға келген жоқ, ойладың ба не бір тал гүлімді алып келем болды, сынып қалады деп ше? Ондай емес, балам. Yeah. Сүт болып нақты не деп отырсың, маған жасың. Сүт өзіне қарашы, балам, мана қасын кесіп алған не вообще? Сен өзің артықшасыңды қарсы қатының жалын қысып өсіріп алғансың, маған не қылдепсің одан кейін? Жылын деген ол қазақта бар нәрсе, білесің ба? Атам қазақта бар нәрсе ол. Ала қасын қырған вообще шариғатта, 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 брат, анау. Жеткізгім келді мен саған, иә, базырлық бәрін біледі екенсің ше. Ар жағында сен өмірің не бәрін мен білемін, қандай не екенін мен саған сыртқа шыққан соң түсіндіріп беремін. Мен саған айтып отырмын, маған қатты атылып сөйлемей ақ қой. Мен сенімен нормально, адекватно сөйлесіп отырмын. Сен бірінші бастап отырсың, брат, мен саған атылып жатқан жоқпын. Ай, Ақанай, ол саған атылған жоқ, неге сонша келген үміткер атылып отырсын? Ол 19-да болса, зато сезімді және өзінен үлкен қызды қаратып алам деп келіп отыр. Ал сен үлкен қыз түгіл 19 жастағы Элнараны әліге дейін алмай жүрсің ғой? Алмай жүрген жоқ, мен жүрмін ғой, мен главный бірге. Жүрсің ғой, ала алмай. Енді ала алмасам уақыт бар шығар менде, мен жасым сен сияқты тақа қойған жоқ қой. Сондықтан бұл кісіге де ондай не қоймас, спорласпа. Жасым 21-де. 21-де? Иә. 18-де болып сен істей алмаған нәрселер не істедің сен, допустим? Істей аламын, істей аламын, істей аламын. Не істедің, айтшы? Істей аламын деймін мен саған. Сен қызға көңіл бөле алмайтын нәрселерді мен көңіл бөле аламын, хорошо? Әке шешеңді Меккеге жіберіп тастадың ба? Не істедің соншама? Сен істедің ба оны? Не, сен істедің ба? Бардым армияға, армияға бардым. При чем тут армия? Сен жаңа Мекке бір бөле атана деп отырсың. Сен сұрақ қойдың ба? Жауап берсін де енді, тыңдайық та. Бәлкім істеген шығар енді. Сүт құсап ауызыңа мықты дүние. Жоқ, Мекке атанана бір бөле алып бардың ба? Бүйттің ба, сүйттің ба дейді де, и армияға бардың ба дейді. Сен істедің ба біреусін десем, именно армияны ғана айтатын. Жоқ, енді дұрыс қой, мен хотя бы өмірдегі бір мақсатымды істеп тұрмын ғой. Қалай? Мен саған айтып отырмын, сен осы орты істедің ба хотя бы біреуін деп. Айтып отырсың ғой, мен бір нәрсеге жетемін деп. Неге жеттің деп мен сені сұрап тұрмын, жауап берсең соған ол. Брат, мен саған қазір мына жақта дүние туралы айтып бүйтіп қатты айтқым келіп тұрған жоқ шы? Дүние туралы айтпасаң, бастапқы сөзіңе жауап бере алмасаң, онда сөзің қандай бастапқы сөз? Түсіндің ба? Сен өзің кішкене не айтып отқаның түсініп тұрсың ба? Сен жауап бере аласың. Сен ірі денелден бастап, сен қазір дүниеге кетіп қалатсың, по идее ше? Сен мына сөзіңе жауап бере алмай қаласың ғой просто ше? Жауап берсем вообще жауап бере алмай қаласың. Жауап берсем, жауап берсем. Жауап берсем. Көрсетпей ақ қой сен олай. Болды. Нұрсұлтан, сен мынаның мамасысың ба? Надо будет болам. Надо будет болам. Мәрия, мәрия, жоқ, біз бәріміз отырмыз да, ол үміткер келді, сен кәдімгідей открыто наезд жасап отырсың ғой. Мен еркекпен еркекпен еркекше сөйлесіп отырмын. Еркектің әңгімесінде қатын бұл араласпау керек, Күмісай, соны жаттаушы басыңа. Еркекше әңгіме айтып отырсың. И болашақта үміткерің келіп отырса, немесе күйеуің болып отырса, ол дос баласымен ұрысып отырса, әңгімесіне кірме, ол дұрыс емес. Вот именно, мына жерде сен менің күйеуім емессің, и ол саған дос баласы емес. Жүрш, қазір шық. Не? В смысле көтінді айық бала дейді? Ау, бойып. Микрофоныңызды байқаңыз, қалтаңызға салып қойсаңыз болады. Аха. Рахмет, Бағдаулет.
студия, да, студия сыртында төбелеспей қоясыздар, жігіттер. Олай жұдырықпен неше шаласыздар? Іспен дәлелдесеңіздерші. Төбелеспен емес, жұдырықпен емес. Не дейсің, Ұлықбек? Ұлықбек? Ақанай, брат, қатты кетіп барасың. Сен сыйлайын бірақ. Бекерден бекер, андай. Не ашым әңгімелі айтасың, негізші. Мен не ашым әңгімелі айтасың. Сен сыйлайын күміс айды жақтыртпаймын бірақ. Сен сыйлайын бірақ. Ана жігітке сілешім артық сөздер айтасың. Не ашым әңгімелі айтасың. Негізі ең басында басталған кезде жаңағы менің айталмай қалған сұрағымды дұрыстап қойды. И одан кейін жетістік жайлы әңгіме болып кетті мына жігіттің тарапынан. Ол тарап ол жігіттің тарапынан одан шыққан жоқ. Не, брат, мен Нұрсұлтан дүние туралы вообще айтқан жоқпын. Мен просто айттым, дело коснется, мен қаратып аламын дедім. Нұрсұлтан, жақсы, бірақ мына жерде сөз беріңдерші кішкене бір минут. Барлықтарың мэридің талғамын білетіндей сөйлеп отырсыңдар ғой, біз білмейміз ғой. Мүмкін олар мэриға үлкен ірі жігіттер ұнамай, осындай жігіт ұнайтын шығар. Қайдан білеміз, немене қырылып отырмыз осы жерде? Енді бұрынғы жігіттер ондай болмағаннан кейін айтып отырмыз ғой негізі. Енді мүмкін экзотика шығар бұл. Иә, бірақ шынымен ақанай артық кетіп отырсың. Жоқ, мына жерде андай жігіттік немен андай сыртта еркектер несімен қарағанда ақанай сен андай допускать етіп не артық сөйлеп отырсың. Артық ештеңе айтқан жоқ эфирді қарасаң. Жарайды енді, жарайды айтып отырғаның рас қой, жігіттікке ақыры жақын екенсің, допускать еткен жерлерін по факту айтпайшы маған? По факту айтып берейін ба? Айтсайшы. Қараш, айта алмайды мысалға. Айтшы. Айта алмайсың өйткені сен білмейсің мен жаңа не айттым сен өйткені. Өткен жоқпын мен лично сендер қуасыңдар ма мен как по факту дұрыс солай жауап беріп өз пікірімді айтып отырмын. Ақанай ол саған дұрыстап айтты. Істей, сен жасалмаған затты істей аламын болашақта деді. Ол айтпады саған мен істедім істеп қойдым сен бастадың. Мен кел жайлы. Мен одан сұрадым ба не істей аласың ба істей алмайсың ба мен вообще ондай тема айтқан жоқпын. Сен бесповода тисе бастадың ғой оған. Мен оған сөйлемей деп отырмын сөйлей берсін. Бір қызға барасың да сен ана қызды қарата алмайсың деген қалай болсын да. Қалай қалай? Сен ана қызды қарата алмайсың не үшін айтасың сен оған? Кімді қарата алмайсың? Сен біреуге барасың ана қызды қарата алмайсың десең. Сен мен ондай түрде айтқан жоқпын. Сен сұрақты басынан бастап естідім деп айтқан. Қалай айттың? Сен эфирді көрші бірақ шыққаннан кейін қайтып. Жап шығасың вообще. Сен жапсаң жаптың. Мыңқ етпей мына жақташы. Натуре сен чатрды ашып отырсың қазір. Жүр шығыш сыртқа. Сен мына жақта камераның көзінше ойнамашы сыртқа. Кім ойнап жатыр? Шық шық. Сен меланг паласың. В смысле камераға ойнап жатырсың? В смысле? Бала аузың жауып отырсың. Мен саған жануар емес. Хорошо? Сен жануар емес. Мамаламашы нах. Нұрсұлтан, Ұлықбекке жауап бергім келіп отыр да. Сабыр кішкене қызбен танысуға келіп отырсыздар. Хорошо, Камила ханым, мына жақта жынды мен жынды болмай қойыңызшы, хорошо, таныстығым жалғыз. Жоқ, бұрынғы не сумыстаған әңгімелерің бар ма әлі? Жоқ, Ұлықбек, әңгімені бастадың ба? До конца айтшы, бір әңгімені неғып бөліп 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 айтып отырсың. Микрофонды қойғаннан кейін. Сумыстағансың, жеп көресің, не үшін? Жоқ, мен микрофонды бүйтіп қойып отырсам. Өткен ода поздно зажигание всегда. Мариям, неге жігітіңді қорғамайсың, үміткеріңді сен үшін келіп отыр ғой, бірау сөз айтсайшы үміткеріңе. Мен нешін, Зарина, мен нешін еркекті, мен нешін еркекті қорғауым керек. Неге қорғамайсың? Мен болсам, сен балғы мәжірі бәрі қыстай еді үміткеріңші. Зачем ол қыз оны еркектің несіне? Мен қазір қорғасам, тағы айтасыңдар, мамасысың ба, кімсің деп. Мен мама болғым келмейді, өзі өзін қорғай алады. Бұл жерде қорғағанда обязательно мама болу емес, бұл Ақанайдың өзінің миы жетпей айтып отырғаны ғой, мама болып отырсың ба деп. Бұл жерде келген үміткер болғаннан кейін олар басынуға болмайды, бір өзі отыр ғой бұл жерде, достарымен келіп отырған жоқ қой. Сондықтан сен кәдімгідей наия жасап отырсың, ештеңе айтқан жоқ. Сен өзің осындай әрекеттер жасай алмағаннан кейін қызыңа көре алмай отырсың. Мен жанымда енді біздің үйімізге келіп отыр ғой, получается қызымызбен танысуға. Сен наия жасап ертең қызыңа күйеу балаң келсе сөйтіп айтасың ба күйеу балаңа? Мен бірге бір сөйлесіп отырмын, мына жақта қабаттасып отырған сен ғана ғой күмісай, болды басқа ешкім қабаттасып отырған жоқ. Потому что сен артық кетіп жатырсың, мен қаламаймын. Мен өзім білемін, еркек қой, жауап бере алады өз сөзіне. Не істейсің? Күмісай төмен адаммен төмен боласыңдар, ұмытып қоя салыңдаршы. Күмісай Мариям қорғай алмаған кейін сен мамасы болып қолдап отырсың ба сонда? Санат соған жетіп тұрғаннан кейін болды ғой. Вот, саған соған жетіп тұр ма? Үшінші балаға басырап алып кетті ма? Білейін, мына жерде бар ғой, сізге тәнті болып отырмын. Молодец, 19 жаста болған барлығыңнан саналы, ақылды нәрсе айтып отыр, если честно бар ғой. А мен ешкімнен тәнті болып отырған жоқпын. Не үшін сіздер жалпы бұл ұрысты бастадыңыздар? Мәні неде? Бір мынандай нәрседен мынандай төбелеске айналдырмақшы. Ер азаматтар, майда болып жатыр әңгімелеріңіз, майда, ұят. Қазір енді осы үшін төбелеспекшісіздер ме? Ана мына жерде отырған қыздардың барлығын жайпап салып жолда. Жігіттер, одан да келесі бөлімде болатын бір болайық барысында күштері мен алғырлықтарын көрсетсінші. Иә, бұндай мәселелерде емес, алыстамаңыздар.